Kuatta öngörler el damuının driveri. Ulttık jobası ayasında Türkistan'da 52 otbası elden solstüğündegi ауылдарды aralap tirligimen tanısıp kaytta. Teriskeyden oralgan top müşeleri briefing ötkizip sapar kortınısımen bölüstü. Qonıs audaruğa niyetlerge kanday jağday jasalat, kanşama otbası jobanın igiligin körgüsi kelet, әріптесім айтып береді. Делегация құрамында солтүстікке барып қайтқандардың бірі Мақтарал ауданының тұрғыны Ғани Құдабаев. Тұрақты жұмысы болмағандықтан ол бұған дейін отбасын асырау үшін Алматы қаласына барып құрылыста жұмыс істеген. Солтүстікті көріп қайту туралы ұсыныс түскенде бірден келіскенін айтады. Есіл аудандағы мектептердің бірінен өзіне де келіншегіне де жұмыс тауып қайтыпты. Сол Өрнек деген ауылдан жұмыс табылды бізге. Келіншегіме маған сол жерден күзетке деп жұмыс табылып отыр. Және де ауыл шаруашылығы мен ол жерде айналса мүмкіндік көп екен. Бұл мектептің жанында бір үй бар екен. Жаңағы 2 миллион теңгеге үй алып, жақсылап бәрін құжаттар тапсырып, айналып бәрін неп келе жатырмыз. Ағайындар бар, 3-4 семья. Қайын жұрт жақтан 3-4 семья барамыз деп отыр. Келес ауданының тұрғыны Мұхамметжан Алдияров Ақжар ауданына барған. Сонда Қарашілік ауылына қоныс аударып, мал шаруашылығымен айналысуға шешім қабылдапты. Себебі мал өсіруге өте қолайлы екенін айтады. Солтүстік Қазақстанға барғандағы мендегі ниет, ой мал шаруашылығын өркендетіп, өсіріп, өзіміздегіндей үлкен кәсіпорынға айналамыз деген оймен барып, сол өзіміздің жер үйімізді тауып, сол жерде сол мал шаруашылығымен айналысуға шешім қабылдап келдік. Топ мүшелері теріскейге барып жұмыс істеймін деген адамға мүмкіндік мол екенін айтады. Балық, мал, егін шаруашылығын дамытуға, білім, денсаулық сақтау саласына да маман тапшы дейді. 2016 жылдан бері оңтүстік жұртын солтүстікке көшірумен айналысып келе жатқан меценат Жаңабай Ағабеков теріскейге барып келген азаматтардың көбі қоныс аударуға дайын екенін жеткізді. Барған азаматтарымыздың өзі 80% сол жерден келісім шартқа тұрып, қазір осы жақында көшіп өтуге дайын отыр. Әр барған азаматтардың арқасында 5-6 семья бар. 52-нің бәрі неғымаған көзінде 25-інің өзі үгіт насихат жасайтын болса, бір 100-ге жуық семья сол түске қарай көшуге дайын деп отыр. Мамандар қоныс аударған отбасының әрбір мүшесіне 241.500 теңге бір реттік материалдық көмек берілетінін айтады. Тұрғын үйді жалға алса, бір жылға дейін ақысын төлеп береді. Ал сатып алса, жартысын мемлекет төлейді. 2015 жылдан бері оңтүстіктен еліміздің жұмыс күші тапшы солтүстік өңіріне 12 мың отбасы қоныс аударған. Ал жыл басынан бері 206 отбасы, яғни 691 адам көшіп барған. Жандос Жұмабек, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістаннан.